Сәлем, достар! Бірінші жылдеде Қазақстан ұлттық домбыра күнін атап өтеді. Бір қарағанда қарапайым болып көрінетін осынау аспап бір сәт тыңдаушының жүрегіне қуаныш ұялатып, дархан даланы еске салса, енді бір сәтте көзіңе жас үйіртіп, көкірегіңе мұң ұялататын әуен шығаралады. Ендеше домбыра туралы қызықты 5 дерек түсінамыз. Домбыраның прототипінің тамыры көне замандарға кетеді. Алматы облысында билеп жүрген адамдардың тасқаға шалып салынған суреті және қазіргі домбыраға ұқсайтын аспаптың суреті табылған. Суреттер неолит дәуіріне жатады, яғни домбыраның 4000 жылдық тарихы бар. Белгілі ғалым Әл-Фараби музыканың тек қана сауықшын еместігін, сонымен қоса музыканың бала жастан бастап жанды тәрбиелеуге арналған құрал екендігін атап айтады. Әл-Фарабидің өзі де бірнеше аспапты меңгерген, солардың ішінде домбырада ойнай алған. Белгілі қазақ және совет әншісі музыкант Әміре Қашаубаев туралы фильм жарыққа шықты. Ол өзінің даусымен, табиғи дарынымен де және экзотикалық аспап домбыраның үнімен Еуропаның талғампаз жұртшылығын баурап алды. Қадыр Мырзалидің «Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра» деген сөздері домбыраның қазақ халқы үшін маңыздылығын көрсетеді. Домбыра Гиннестің рекордтар кітабына енген. Рекорд қоюға 10 мыңнан астам адам қатысқан. Олардың бәрі бірге кеңес күйін орындаған. Бұл оқиғаның Қытайда орын алған айта кету керек. Қазақтың ұлттық мәдениеті мен салт-дәстүрі шетелде осылайша сақталып, ұрпақтан ұрпаққа таратылып келеді. Достар, бізге лайк қоюды және жазылуды ұмытпаңыздар.